Президент сайлауының әділ өтуін тек халықаралық байқаушылар ғана емес, Қазақстанның азаматтары да қадағалайды. Олар аманататты азаматтық платформаға бірікті. Штаб жұмысы еліміз бойынша 13 мамырда басталды. Басты міндет сайлаушылар мен кандидаттардың құқықтарының сақталуын қадағалау. Аманаттың мүшелері журналистерге атқарылған істері жөнінде әңгімеледі. Мен сізге шын айтып тұрмын. Бірде бір штабта мемлекеттік құрылымдар, әкімдіктер, орталық сайлау комиссиялары, немесе облыстық сайлау комиссиясының тарапынан ескерту болған жоқ. Валерий Вишниченко Қостанай облысының аманат азаматтық платформасының штабының құрамында. Ол сайлауға дайындықтың қалай өтіп жатқанын басқа адамдармен бірге қадағалайды. Кандидаттардың штабтарын аралап, заңдардың сақталуына көз жеткізеді. Ол адамдарды тыңдап сұрау салады. Айталық қала көшелеріндегі жарнама плакаттарын орнатуда олардың саны мен орнату орындары әртүрлі. Біз президентке өз кандидаттарыңызды билбордқа орналастыруда шағымдарыңыз бар ма деп сұрадық. Ешкім шағым айтқан жоқ. Біз барлық штабтарды араладық, дейді Валерий Вишниченко. Платформаның жұмысы оңай емес. Олар әр сұраққа жауап беруге дайын. Айталық қаламдардың жоқтығына сайлаушылар шағым айтты. Аманат облыстық платформасының төрайымына сайлаушыларды тыныштандыруға тура келді. Біз сайлауға дейін әрбір сайлау учаскесін аралаймыз. Біреулер бұзушылық жасайды деп ойламаймыз. Әрине барлығын ескертетін боламыз, дейді Динара Өтебаева. Сделать какие-то нарушения намеренно, но все эти моменты мы обязательно проверим. Халықпен жұмыс платформаның жұмыс бағыттарының бірі. Штабтың мүшелері колледж студенттеріне сайлау құқықтарын түсіндірді. Олар жастарға ерекше көңіл аударады. Әлеуметтік желілер де назарларында. Егер азаматты бір сұрақ толғандырса, оны аманат хэштегіне жазуына болады. Біз барлық тілектерді президенттікке кандидаттардың штабына жеткіземіз, дейді Динара Өтебаева. Эти все пожелания мы будем доносить и доносим до штабов кандидатов в президенты Республики Казахстан. Аманаттың мүшелері тұрғындарды 9 маусымда дауыс беруге сайлау учаскелеріне келуге шақырады. Достық үйінде балаларды қолдау орталығының тәрбиеленушілерімен көп балалы отбасылардың балаларын төл мерекелерімен құттықтады. Ертегі кейіпкерлері болып киінген этномәдени бірлестіктердің өкілдері ересектермен балаларға нағыз мереке сыйлады. Көп балалы аналарда үй тіршілігінен демалып балалардың қуанышына ортақтасты. 11 жасыр Виктор Тен өзін ересек сезінетіндіктен балалар мерекесінде өзін нағыз ерлесше ұстады. Өйткені тағдырына орай ерте есеюіне тура келді. Отбасындағы 8 бала 5 ай бұрын дельфин сәбилер үйіне тап болды. Қиын өмірлік жағдайға тап болған балаларды қолдау орталығының тәрбиеленушісі Виктор Тянның айтуынша, әкесі мен анасы ата-аналық міндеттерін дұрыс атқармаған. Сондықтан осында орналастырған. Әкесі арақ ішіп, анасын ұрған. Виктордың анасы бүгінде бейімде орталығында. Балаларына келіп тұрады. Витя үшін бұл жер екінші үйіне айналды. Оқу жылын жақсы аяқтап, енді басқа балалармен бірге каникулын көңілді өткізуде. Кинотеатрға, басқа ойынса орталықтарына бардық. Бізге қонақтар келді, достық үйінен адамдар келді. Анамның тезірек алып кеткенін қалаймын, дейді Виктор. Студент из дома дружбы. Я хочу, чтобы меня мама забрала поскорее, но она так мне скоро забирает уже. Балаларды қолдау орталығына ата-аналары қиын жағдайға тап болған балалар келеді. Ата-аналық құқынан айырылғандар да бар. Бұл жерде бүлдіршіндер жарты жылға дейін болады. Қазіргі таңда 29 бала тәрбиеленуде. Ата-аналары баспана тауып, жұмысқа орналасқанға дейін балалар осында болады, дейді балаларды қолдау орталығының тәрбиешісі Ольга Семенова. Дети находятся у нас. Кішкентай бүлдіршіндер Айдахан мен Иткейпіндегі қоршақтарда қарсы алды. Кәсіби емес актерлер викторина ойнатты. Достық үйінің акциясына кіріп, нағыз мерекеге тап боласың. Іс-шараға жас әртістер де қатысты. Біз балаларға арнап екі ән дайындадық. Оларды қуантқымыз келеді, дейді вокалдық студияның әншісі Айдана Марденова. Песни для детей из приютов. Нам очень приятно выступать для них, потому что очень хочется их порадовать. Мерекенің соңында барлық балаларға тәтті балмұздақ сыйлады. Осындай ақпараттармен бүгін хабарымызды аяқтаймыз. Аман сау болыңыздар.